көрермендер атқа шөгілеміз отырған атқа атқа шөгілеміз атқа бөрі кейді бөрі қалай шығамыз қалдыр бөрі қалай Көз үші алмаға қалдыр Әне, ардақты ағайындар, қадірменді қонақтар, сіздердің жанашырлары бүгінгі күннің алтыншы Алтыншы ойында да келіп жеттік, алтыншы ойын өрнегін көрсетін соны солтүстік Қазақстан облысы менен оңтүстік Қазақстан облысының ішіндегі Шымкент қаласы құрама командасы ойын өрнегін көрсететін болады. Алдарыңызда міне сары жолақты қара түсті формада тұрған киімде тұрған мен солтүстік Қазақстан облысы құрама командасы мына нөмір сапында өнер көрсететін болады. Бірінші нөмірде Махатов Абылай хан, екінші нөмірде Дүйсекеев Еркебұлан, үшінші нөмірде Смағұлов Руслан, төртінші Дүйсенбаев Нұрлан, бесінші нөмірде Өркен Елдос, алтыншы нөмірде Апсаметов Ахтылек, жетінші нөмірде Лубарский Вадим, сегізінші нөмірде Бимарамбетов Берікбек, тоғызыншы нөмірде Шәріп Арлан, оныншы нөмірде Шәріпов Талғат, онбірінші нөмірде Зайдуллин Алмас, он екінші нөмірде Зинуллин Бахтияр. Команда жетекшісі Хусайынов Назар, команда жаттықтырушысы Махатов Рамазан. Енді қонақтар, Шымкент қаласы құрама командасы мына нөмір сапында өнер көрсететін болады. Бірінші нөмірде Оңғарбаев Асқар Шабандыз, екінші нөмірде Омаров Нұрмахан, үшінші нөмірде Шанжархан Әләудар, төртінші нөмірде Садуақас Нұршақар, бесінші нөмірде Тайырбек Саржан, алтыншы нөмірде Әбжаппаров Әбуғали, жетінші нөмірде Жарылқап Елдар, сегізінші нөмірде Аманжол Нұрдәулет, тоғызыншы нөмірде Ерген Айдос, оныншы нөмірде Ережеп Абай, он бірінші нөмірде Оразалы Данияр, он екінші нөмірде Ауфбаев Темірхан. Команда жетекшісі Мыңбаев Данияр, команда жаттықтырушысы Ендібаев Тәуіржан. Али ортадағы төреші Әлиев Жаслан Павлодар облысы, қапталдағы төрешілер Салмаев Бейбіт, Исмагулов Санат, Арман Тұрашев Арман төрешілер, міне төрешілік қылатын болады құрметті көрермендер. Қос командаға сәттілік серіктеріңіз болсын деп алаңға шығарып салатын боламыз мінекей. Төрешінің ысқырығынан кейін қос команданың ойыншылары өз мәресіне сәлем беріп алаң амандасып шыққаннан кейін бірімен бірі амандасып шығатын болады құрметті көрермендер. Бұл төрешінің пәрменінен кейін осы орайда ойынның алғашқы сәттері де бастау алатын болады құрметті көрермендер. Міне айтып ауыз жинап болғанымызша төрешінің де белгісі берілген сәт. Кіші шеңбердегі жатқан серкеге шауып келіп еңкейіп жатқан шабандоздарды көріп отырсыздар. Қай шабандоз желдіңіліп алар екен, міне қараңыздаршы құрметті көрермендер. Оныншы нөмірдегі Ережеп Абай шабандоз желден көтеріп алған болатын серкені. Серке ойын алаң сыртына шығып кетті, ортада ойын жекпе-жек түрде жалғасын табатын болады.
Ortada jetmeşek. Жарылқа бен тарсаламы 7-ші нөмірді көйінші, Солтүсті Қазақстан 5-ші нөмірді өркен, елдос шаланды өзің арасындағы жекпе-жек. Төрешінің белгісінен кейінгі жерде ғана мұны қос жабанды шеңбердің ішінде тұрып бірінен бірі сайысқа түсуге тиіс. Бұл төрешінің сырығы бөрілген сәт. Жарылқа белдар шабандыз мұны аттың қос аяғының арасында жатқан серкені бір қолда ұстап ендігі жерді қос қолда ұстап алып жүннен тартып мұны жердегі жатқан серкені көтеріп алып мұны тақымына қарай басып алуға тиіс. Барын салып жатқан жарылқа белдар шабандызды көріп жатырмыз мұны құрметті көрермендер. Астындағы мұны сай күліптің ыңғай беріп бар мүмкіндігін жасаған болатын, бірақ серке жерге түсіп қалды. Бұны өркен елдос шабандоз мен жарылқа елдар шабандоздың арасындағы жекпе-жек. Бұны ортада жекпе-жек. Жануар кішкентай аттың мына аяғы ауырсынып қалса да, бірақ жекпе-жекке шыдас беріп тұрғанды көрдіңіздер. Мына жарылқа белдардың серкені жерден іліп алуына барық балын жасап тұрғанды. Жарылқа белдар мұны осы орайда жерден көтерген болатын. Сайгүліктің аяғы мына ауырсынғанына қарамастан, бұл арғымақ пен азаматты намыс деген жігер болады құрметті көрермендер. Сол мені сайгүліктің өзі намыстанып ортадан шығып кетуіне үстіндегі шабандозға барыңғайды жасаған болатын. Жарылқа белдар ортадағы шеңбердегі жатқан серкені сыртқа шығарып тастады, мені көрдіңіздер. Енді жаппай дода. Жаппай додалы сәтте жерде мұны шабандоздар басып алуға тиіс. Еркем Айдос шабандоз мұны көтеріп алып қақымына басып шабуылға шыққанды көрдіңіздер. Бұл міне мәренің сыртына шығып кетті. Шымкенттік ойыншыларға әлі де мүмкіндік бар, осы жерді сүйреп әкеп тастай салуға. Міне бұл мүмкіндікті мүлт жібермеген ойыншы 10-шы нөмірдегі Ережеп Абай шабандоз ойынның 5-ші минутында есепті ашып отырған Ережеп Абай шабандоз, құрметті көрермендер. Есеп 1-0, Шымкент қаласы құрама командасы есеп ашты. Жерден көтерген болатын мұны Садуақас Нұршахар шабандоз, бірақ серке ойын алаң сыртына шығып кетті. Ортада ойын жекпе-жек түрде жалғасын табатын болады.
Gözün kan bana değil. Örken, Yıldız Şabandoz benen Tahir Bekip Sarjan Şabandoz'un arasındaki jekpe-jek. Kay Şabandoz'un bunu mereyi üstten bolıp, aylası artıp bunu jerden kötürüp alar eken serken karanızlar şimdi bunu kürmetti. Şabandozlar, Sarjan Şabandoz sola kaylanıp alıp yiyen keyip jerden kötürgen bolatın serkeni. Solstik oyuncu mına köterip takımına tartıp alğandı gördünüzdir. 7-ci nömerdegi Lubarski Vadim Şabandoz mına tartıp alğan bolatın. Serke oyun alan sırtına şık kettin. Ortada kaytalap jekpe-jek, sol Sarjan Şabandoz menen Örken Yıldız Şabandoz'un arasındagı jekpe-jek. Sarjan Şabandoz bana jerden serkeni kötürüp şengördün sırtına çıkarğandı gö bolatın. O sırayda endi mine jappay todalı bolup jalgasadı kürmetti körermendir. 6-cı nömerdegi Abjappar Abugali Şabandoz jerden enkeyip alğan bolatın. Abjappar Abugali Şabandoz mine saha oyuncular bular mine kürmetti körermendir. Jastar menen taytalasıp bir arada şaup jerden enkeyip jürgen Abu Gali Abjapparov Şabandoz. Öz komandalasına mını serken ausıp jibergendi gördüñizder. Alaydar Şabandoz mını şanjarğan Alaydar Şabandoz. Takımına serkeni basıp mını Alaydar Şabandoz şabulğa şıkuğa tiyiz. O sırayda komandalastarı mına tuskusundan gelip kümük vermesi Alaydar bul salımda jetkize almağı mümkün kürmetli körülmendir. Mına solstık Kazakstan'nın oyuncuları janjağınan gelip jata tartıp mına 12-ci nömerde Koşkar Şabandoz Temirhan Aytbayev Koşkar Şabandoz'un takımına tiydi serke. Bana Temirhan Aytbayev. Merege karay bitti para jatkan Koşkar Şabandoz. Bol arene salın boldı kürmetli körmendir. Oyunun 10-cı minutunda esepti eseli tüsken Temirhan Aytbayev. Koşkar Şabandoz Yüzüp 2-0 Şımkent kalası kurama komandasının mereyi üstten buluda. Thank you.
Бесінші номердегі ойыншы өркен елдос шабанды жерде ұстап көтерген болатын, бірақ серке жерде қалды. 11-ші номерді оразалы Таньяр шабанды көтеріп алған болатын серкені. Серке кермеде кетіп жатыр, қараңыздаршы, мына солтүстік Қазақстан облысының ойыншылары. Кермеде Таньярдың тақымындағы серкені жұлып алған болатын, бірақ серке әлі де ойын алаңы ішінде. Сондықтан да ойын жалғасын табады. Аманжол Нұрдәулет шабандоз жерден серкені көтеріп тұрсуға баққан болатын, бірақ серке әлі де ойын алаңы ішінде жатыр. 11-ші оразалы Таньяр қайталап бұны көтерген, серке ойын алаңы сыртына шығып кетті. Ортада жекпе-жек жарылқап Елдар шабандоз және де өркен Елдос шабандоздың арасындағы жекпе-жек. Ортада жекпе-жек жалғасын табуда. Қараңыздаршы, мұны құрметті көрермендер, қос сайгүлікті бір-бірімен текетіресіп, төрт аяғын тең басып, табан тіреп тұрғандығын көрдіңіздер. Бұл мұны Шымкент қаласының сайгүлігі. Жаңылмасақ, бұл сайгүліктің есімін жаңадан жебе деп қойған болатын. Бәрі көкбар серке кермеде кетіп жатыр. Серке жерге түсіп қалды. Сегізінші номердегі Аманжол Нұрдәулет шабандоз жерден серкені көтеріп басып алды мұны тақымына. Лақап аты Нұк шабандоз. Мұны арғы мәреден бергі мәреге қарай шауып шауылға шығуға тиіс бұл мұны. Нұрдәулет шабандоз. Аттың басын кілт тоқтатып бұл Нұрдәулет. Екі қорғанысты күшейткен шабандоздарға мұны серкені бери салғандай қылып тартып алғанын көрдіңіздер ме? Солтүстік Қазақстанның ойыншыларының бірінші номерде Оңғарбаев Асқар шабандоз кермеде жүр. Бірақ дегенмен де мықтылығын көрсеткен Шарипов Талғатты көріп отырсыздар. Мұны солақай басып алса да Шарипов Талғат серкені әлі бермей жүргендігін көрдіңіздер. Өз командаласына мені Бейсенбай Нұрлан қауысқан болатын. Бейсенбай Нұрлан шабандоз мені атының басын осы орайда бір тоқтатып бар шабуылға шыққан болатын. Мәреге қарай шауып бара жатқан шабандозды көрдіңіздер мені құрметті көрермендер. Бұл жолы қалай қылар екен? Бейсенбаев Нұрлан шабандоз. Бұл әрине салым болды. Салымды салған шабандоз бері қарай шауып өтеміз. Салым салған шабандоз бері шауып өтеміз.
11-ci nömrdəgi oyunçu Zaytullin Almashalandoz oyunun 16-cı minutunda esepti aşıp ötkanı gördüğünüzde Solsu Kazakstan oblısı esep açtı. Bunu kürmetli körermendir esep 2-1. Şimkent qalası kurama komandasının mereyi üstün boluğu da bunu kürmetli körermendir. Oyunun 17-ci minutu ötüde 5-ci nömirdegi Örken Yıldız Şabandoz'un takımında serke Mareke qaray aparıp salım salgan Örken Yıldız. Örken Yıldız oyunun 17-ci minutunda esepti teñestirgeni gördüñizdir. Taraz bası teñesti kürmetli körermendir mine. Terezesi teñ komanda dep aytalamız mine soltüstük Kazakstan oblısı kurama komandası menen Şimkent qalası kurama komandasının eki jaqtı salımı teñesti. Esep 2-2. Kişi şeñberdegi serkege qaytalap mine şawıp kele jatkan şabandozlardı görüp oturmız. Serke yerde kaldı. Serke hali de yerde jatır oyunun birinci kezeğinin ayaktalığına 2 minut vakit kaldı. Esep tarazbası teñesken bolatın. 5-ci nömirdegi oyunçu Örken Yıldız Şabandoz kaytalap mıktılığın görsetip kermeden sergeni takımına basıp algan bolatın. Ol meni takımındagı serkeni jata tartıp şabıs tartısı görsetip bara jatkan Şimkenttik oyunçular takımından serkeni suurup algan bolatın. Bırak serke oyun alan sırtına şıkıp ketti. Ortada oyun çekpejek türden jalgasın tabatın boladı kürmetli körermендер. Oyunun sonunda sekundları ötüde, kürmetli körermендер, esep 2-2. Kos komanda tarazbası teñesip turgandygyn aytıp ötemiz arine. Eki komanda da bir-birimen terezesi teñ komanda. Eki jaqtı körüp otursızlar mına. Birinen keyin bir alıp, birinen keyin biri basıp jatkanın körüp jatsızlar. Kayış abandı jerden serken ilim alamarken. Vakit töreşi.